Елімізде несие алушылардың саны күн өткен сайын артып барады. Мәселен, тұтынушылық несие рекордтық көрсеткішке жеткен. Биыл оның көлемі 5,2 триллион теңге болды, дейді сарапшылар. Қаржылық сауаттылық туралы қанша айтылса да, халық қымбат смартфондар мен тіпті киімді де кредитке алуда. Жылдың соңғы айларында қаржы ұйымдары мен сауда орталықтары әртүрлі жеңілдіктер жасауға тырысады. Тұрғындардың көбі осындай мүмкіндікті пайдаланып, жаңа жылдық мерекеге жақындарына қомақты сыйлық жасап, немесе тұрмыстық қажеттіліктеріне сай тауарлар алып қалуға тырысады. Бірақ дәл сол кезде қолында жеткілікті қаражаты болмай қалатындықтан адамдар несие алуға кем дегенде бір ай бұрын қамдана бастайды екен. Жасымыз келген адам пенсиядамыз, пенсиямыз жеткенше алдық па, сол жарайды. Көп емес. 100 мың деген қалды бір жаңа жылдың өзінде. Заттар, елка, тағы дастархан. Сондай ақша кетеді. Средний чек кредита составляет. Рәсімделген тұтынушылық несиенің орташа сомасы 150 мың теңгені құрайды. Халық заманға сай өмір сүргісі келеді. Яғни қазір бірінші кезекте смартфон саудасы қызып тұр. Сонымен қатар киімдерді несиеге алатындар көбейді. Ол осыдан 5 жыл бұрын жалпы сауданың 10% құраса, қазір киімді несиеге рәсімдеу 50% жетті. Екінші деңгейлі қаржы ұйымдарына сараптама жүргізген бірінші несие бюросының өкілдері өткен жылмен салыстырғанда тұтынушылық несие көлемі бүгінде 30% артқанын айтады. Бұл соңғы бірнеше жылда болмаған жағдай, дейді сарапшылар. Несиенің күрт артуына банктердің тиімді шарттары себеп. Сонымен қатар көптеген компаниялар тауарларын несие арқылы рәсімдеуге көшкен. Оған микроқаржы ұйымдары қосылғандықтан тұтынушылық несие көлемі артып отыр. Қазір үлкен сауда кешендерінде түрлі банк өкілдері отырады. Бұл тұтынушыға да ыңғайлы. Сондай ғаламтор арқылы сауда жасайтындардың қатары күрт артқан. Қаржыгерлердің мәліметінше 2018 жылы онлайн сауда көлемі бірнеше есеге ұлғаюы мүмкін. Аршын Кемелжан, Ерлан Әбжан, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы.